Боливияда ереуілге шыққан кеншілер ішкі істер министрінің орынбасарын соққыға жығып өлтіріп тынды. Оны Тау-кен саласының жұмысшылары Пандура қаласына нұрлап әкеткен. Министр орынбасарының өлімін Боливия үкіметі ресми түрде растады. Айта кетейік, жергілікті кеншілердің бас көтеріп көшеге шыққанына 2 аптадай уақыт болды. Олар кооперативтер туралы заңға енгізілмек болған өзгерістермен келіспейді. Бұған дейін ашынған кеншілер елдегі күре жолдардың бірін жауып тастаған болатын. Оларды таратуға келген полиция тәртіпке көнбегендерге оқ атып, екі ереуілшіні жер жастандырды.